Бибисара ине кудагын автобус токтолушуна узи чыгып кашалды. Олар бик ихласлап көрүшкөч, акырын гана хал ахвал сураша-сураша жеев аткардылар. Барсынан да бигирек оныгы Саматны үзүлүп сагынган Бибисара ине. Кудагый кайым, неге оныгымны да алып келмедиң деп үзгеленди. Киле дейсиңе, келмени. Оның бар билгени компьютерда телефон инде. Міне, теге бармақ шартлатып қана сөйлеше тұрған, алып бергеннәр еді, оқуы да бүтінлей ішілігі түшіп бітті. Қоянғына ойлап шығардылар екен шул неместекейлеріні. Қой, құдағы, олай деме, заманасына қарата барда керектірінді. Әйде, біліп, көріп өссіндер, менім кібік, сарық, яңа қапқыға қарағандай, оптырашта қолмасындар. Бір күн шулай ертен кебітке барыға шықтым. Менен аз гына алда көрші Камиланың түпшік улы атлы. Мені әлі нәрсе сөйлей, ішітіп бітірмін. Улым, нәрсе деп айтасың деймін. Өзі хама сөйлене де сөйлене. Айырып қына бір нәрсе де айтмін. Орам шатына жеткенше артынан еріп бардым. И Құдайым, өзі біле сөйлеше башлаған ақыры, нендей ақылы бола еді. Харап болған бұл. Деймін қайтқаш Харис құданға. Сен өзің қарап болғансың, дүниядан артта қалып, кісі телефонынан сөйлешкендір ол дей. Сон, мен айтам, телефон болырға темір шыбығы мазар жоқ бет, қоя тұтастырсын аны, деймін. И, нодан, деп күткілдеп күлген болды Харис құдан. Нодан болсам да, сенің білен командовет етем әлімін, дедім де башқаша сөз ярыштырып тұрмадым. И құдағы, олай ғынамысың әлі, деп сөзіне елғап кетті Хадиша құдағы. Міне, біздің ауылдығы имай малайы Малик нефетшілерді әшіліп еріп етінді. Шол өзіне де, қатыны Камиләге де алып қайтқан шол кісі телефонын. Бұ қаштүрішінің түбәнішті сүйеркесі де болған екен. Бір күн шолай қашып-пысып барып күріу болған, кісі телефоны шолтыры да башлаған. Қатыны шолтырата екен мұна. Сен менің мұнда екенні қоян білдің сұң, деп ұтқа басқан мәші кібік кері шығып тойған дейттігі. Әйт мәйдәгіне енді құдағы қайым, деп хиска беріліп кетті Бибисарада. Мен еш жақларда болған болсайды ол кісі телефоннары. Бұлай ғымырларым заяғы өтмеген болыр еді, шушы Харис құдан білі. Сұң сенің ешлігінде кісі телефонының не қатнашы бар, деп қаптырашта қалды Хадиша құдағы. Болмаған қояу, шушы Харис бітмені кешкі ойынан ұрлау алып кетті, әменің вәғдәләшкен ярым бар еді, ярты ғымрым шуны сағынып елап өтті. Қатыны ненде күлмәк кесе, есек қолқылары да шындығық түсті бола деп сөйлейлер, үйрегімді яндырып. Баяр юртлары кібік зұр үй салып шықтылар, барғы яқта. Ех, шушы телефонлар ілік болған болса, шул баяр юртында мен ешәр едім. Күн сайын, яңа алтын ұлға келіп. Ярар құдағы, қафаланып юртқа, деп тыншыландырды Хадиша құдағыын. Бұл сынайды, телефонлары да, компьютерлары да, оңадан яңасы шығып тұрсын, тек шамасын ғына біліп қолансынлар.